Hazır biz sananı kokuslardan tazartu meditasyonu yasaymız. Gözlerinizi jumuzlar. Özlerinizde yerken boz ustanızlar dinlerinizde. Терең үші дем аламыз мұрнымен. Және жаймен шығарамыз. Дем алған кезде ауаны сезініңіз, ішке кіріп жатқан, өкпеңізге кіріп жатқан, шығарған кезде бүкіл денеңіздің босап жатқанын сезініңіз. Назарыңыз демде болсын. Дем алып жатырмын, шығарып жатырмын. Дем шығарған сайын денеңіз бос болсын. Босатыңыз, барынша босатыңыз. Назарыңыз демде болсын. Мен дем алып жатырмын, шығарып жатырмын. Дем алып жатырмын, шығарып жатырмын. Bir sätke yaşarsa oylamaymız, oyumuz appak kağızay tap taza bolsun. Hazır biz bükül denemizge tarap ketken negatifti oylardan, kokuslardan tazartayık. Eñ aldımen nazarımızda басыңызға салыңыз, миыңызға. Миыңызда бір сканерлеп көріңіз. Қаншалықты қоқыс жатыр? Қаншалықты проблемалар жатыр? Қандай шешілмеген және шешілмейтін де шешілу мүмкін емес сұрақтарыңыз жатыр? Қанша өкініштер жатыр? Қанша өзін кінәлаулар жатыр? Қанша проблемалар жатыр. Солардың барлығын елестетіңіз және не затқа ұқсап тұр? Не затқа ұқсап тұр? Енді көзіңізді сканерлеңіз. Көзіңізде қандай жек көру эмоциялары, жек көру қоқыстары тұр? Немесе көргіңіз келмейтін дүниелер тұр. Сканерлеңіз. Түрлері қандай? Қандай қоқыстар жатыр? Оларды жинап қойыңыз бір шетке. Бастаған мидағын жинап қойдық. Көздегі қоқыстарды бір жерге жинап қойып қойыңыз. Енді құлақтағы, құлақ арқылы келген, құлақ арқылы кірген негативті ақпараттарды, қоқыстарды тексеріңіз. Соларды жинаңыз. Қай жерде тұр? Не затқа ұқсайды? Түрлері қандай? Оларды жинап, үшінші неге салыңыз? Білмеймін, үшінші қорапқа саласыз ба? Бірінші бастықын салдық, бірінші қорапқа, екінші қорапқа көздікін салдық. Үшінші қорапқа құлақтан кірген негативті ақпараттарды, қоқыстарды салдық. Енді тіліңізде тұрған. Тіліңізде тұрған. Айтыңыз келмейді, бірақ кейде айтып қоясыз. Ашумен, ызамен, өкінішпен, ренішпен айтып қоятын сөз қоқыстарын алыңыз да, оны төртінші қорапқа салыңыз. Бәрін жинап алыңыз. Боғауыз, өкініш, реніш, сондай сөздерін бәрін алыңыз да, төртінші қорапқа салыңыз. Енді мына тамақта тұрған айтқыңыз келетін, бірақ айта алмайтын, айтуға духыңыз жетпей жүрген, қорқып жүрген сөздеріңізді, негативті сөздерді, қоқыстарды жинап, бесінші қорапқа салыңыз. Жинап салыңыз.
Енді арай төмен сүйік. Енді мына көкіректе тұрған. Бүкіл кеудеңізде жиналған өкпе, реніш сөздер бар ғой. Сізге айтылған немесе сіз ренжіп жүрген, айта алмай жүрген сөздеріңіз, қоқыс сөздеріңізді жинап, келесі 6-шы қорапқа салыңыз. Өкпеңізде қап-қара болып тұрған, сізді еркін демалуға кедергі жасап тұрған барлық қоқыстарды жинап, 6-шы қорапқа салыңыз. Бұл өкпе, өкпе қорабы. Өкпені тазартатын, тазартып, сол жаққа саламыз. Келесі 7-ші қорапқа ол асқазандағы. Асқазандағы қорталмай жүрген сөздеріңіз болса, қорталмай жүрген ойларыңыз болса, неге солай болды? Неге менде болды? Неге именно менде осы нәрсе қайта-қайта бола береді деген өкініштер, қорталмай жүрген сөздеріңіз, қорталмай жүрген адамдарыңызды келесі 7-ші қорапқа салыңыз. Яғни асқазандағы барлық қоқыстарды тазартып, алып, мейірім махаббатпен 7-ші қорапқа салыңыз. Келесі қуықта. Қуықта, егер ер болсаңыз, әйел затына деген ренішіңіз, сөздеріңіз, сонда реніш сөздер, өкініш сөздер, жек көру сөздері болатын болса, жинап алыңыз да 8-ші қорапқа салыңыз. Әйел болсаңыз, онда ер кісіге деген ашулы сөздеріңіз, реніш сөздеріңіз, өкініш сөздеріңіз, жек көру сөздеріңіз, сонда қоқыс сөздер болса, жинап алыңыз да 8-ші қорапқа салыңыз. Мейірім махаббатпен жинап, мейірім махаббатпен саламыз. Келесі 9-шы қорапқа бүкіл мынау аяқтан төмен қарай табанға дейінгі өзіңізді алға жылжытуға кедергі жасап тұрған, сіздің сенімділігіңізді аяқтан шалып отырған, күмән, күдік тудыратын сөздерді, ойлардың барлығын жинап алыңызда, болашақтан қорқатын ойларыңызды, сөздеріңізді жинап алыңызда, 9-шы қорапқа салыңыз. Мейірім махаббатпен салыңыз. Қоқыстардың барлығы жағымсыз түсте болады. Міне, қазір біз бастан аяққа дейін жалпы 9 қорапқа салдық. Бүкіл негативті жаңағыдай қоқсықтарды, сөздерді, ойларды. Енді бастан аяққа дейін тағы бір сканерлеп көріңіз. Қай жеріңізде қалып қойды? Ойыңызбен сканерлеп көріңіз. Қай жеріңізде қоқыс тұр? Соны алыңызда сөйтіп 10-шы қорапқа салыңыз. Мейірім махаббатпен салыңыз. Сізде қазір бүкіл сіздің бойыңыздағы қоқсықтар, сіздің өз табиғатыңызды ашуға кедергі жасап отқан, өзіңіздің ішкі жан дүниеңізді сезінуге кедергі жасап отқан қоқсықтарды тазартып салдыңыз. Құттықтаймын. Енді бұл 10 қорапты көз алдыңызда елестетіңіз, тұр немесе сезініңіз, тұр. Енді қазір бұл 10 қорапты Аллаға тапсырыңыз. Мейір махаббатпен тапсырыңыз. Я Алла, өзіне тапсырамын. Бұл қоқсықтардың барлығын мен өз еркіне жібердім. Маған енді бұл керек емес. Менің өмірімдегі барлық сұрақтарымды, мәселелерімді, я Алла, өзіңе тапсырдым. Өзің реттеп бер. Маған шығу жолдарын көрсет. Мені бағыттап отыр. Бүгіннен бастап менің өмірлік күш-қуатымды арттыр. Менің өз табиғатымды аш, өз табиғатыма жақындайын. Ер болсаңыз ер,
табиғатымды аш деңіз, әйел болсаңыз, әйел табиғатымды аш деңіз. Енді қазір бастан аяққа дейін тазарған денеңізге Алланың мейірім махаббатын құйыңыз. Жай ғана ашылыңызда, «Я Алла, мені өзіңнің мейірім махаббатыңа шомылдыр. Өмірлік күш-қуатыңа шомылдыр. Менің бойыма өмірлік күш-қуатты құй. Нұрыңды құй». Деп бастан аяққа дейін жіберіңіз. Өзіңіз арқылы өткізіңіз нұрды. Мен қазір бірге дейін санайын, бір дегенде көзіңіз ашасыз. 5. Сіз қазір медитация жасап жатсыз. Сіздің басыңыздан, санаңыздан бастап, төмен аяғыңызға дейін бүкіл дене мүшелеріңізге Алланың мейірім махаббаты, молшылығы, берекесі құйылып жатыр. Нұры құйылып жатыр. 4. Сіз өзіңізді жеп жеңіл сезінесіз. Сіз өзіңіздің бүкіл денеңізді сезініп жатсыз. Отырған жеріңізді сезініңіз. Бас, қол, аяқ, бүкіл бұлшық еттерді әрбір клетка деңгейінде сезініңіз. 3. Бүкіл денеңізге жылу тарап жатқанын сезініңіз. Нұрдың тарап жатқанын сезініңіз. Өзіңізді мына әлемнің бір бөлшегі екенін сезініңіз. Сіздің бақытты болуыңыз әлемнің бақытты болуы. 2. Қуанышты сезініңіз. Сенімділікті сезініңіз. Мейірімділікті, махаббатты сезініңіз. Қазір бір деген кезде үстіңізден Алланың шексіз нұры, шексіз мейірім махаббаты, шексіз молшылығы, шексіз берекесі жауып жатқандай сезімде оянамыз. 1. Көзіңіз жәмен ашыңыз, терең дем алыңыз, күліңіз, жан-жаққа қараңыз, керіліңіз. Терең дем алыңыз, сөйтіп қуанышты, бақытты ер болсаңыз, ер ретінде өзіңізді сезініңіз, әйел болсаңыз, әйел ретінде өзіңізді сезініңіз. Бәрекелді, өте-өте қуаныштымын. Сіз бақытты болсаңыз, әлем бақытты болады. Сіз қуанышты болсаңыз, әлем қуанышты болады. Сіздің ішкі жан дүниеңізде тыныштық болса, әлемде тыныштық болады. Осыны ұмытпаңыздар. Өйткені әрбір адам өзінше бір әлем.